Қан мен тер романы мен қазақ прозасын бүкіл әлемге танытқан халық жазушысы Әбдіжәміл Нұрпейісов биыл 95 жасқа толып отыр. Қазақ әдебиетінің асқаралы биігі атанған тұлға бүгінде ұлт руханиятының абыз ақсақалына айналды. Әбдіжәміл Нұрпейісов әдебиет әлеміне Курляндия романы мен келді. Ал Қан мен тер, соңғы парыз романдары қазақ әдебиетінде дәуірлік белес болды дейді замандастары. Қаламгер әйгілі еңбектерінде 20-шы ғасырдағы ел, туған жер, теңіз тағдырын барынша шынайы суреттейді. Оның шығармалары қазақ оқырмандарымен қатар әлем оқырмандарына да жақсы таныс. Қан мен тер трилогиясы дүниежүзінің 35 тіліне аударылуы соның дәлелі. Жазушының ізін басқан інілері әбең шығармашылыққа өте жауапкершілікпен қарайтын тұлға дейді.